Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттары Әли Бектаев пен Әлімжан Құртаев Түркістан облысының барлық аудан әкімдерімен мәслихат депутаттарының қатысуымен онлайн кездесу өткізді. Басқосуда сенаторлар жаңа қабылданған заңдардың маңыздылығына тоқталып, жиынға қатысушылар тарапынан қойылған көкейтесті сауалдарға жауап берді. Елдегі эпидемиологиялық ахуалға байланысты онлайн форматта өткен жиын барысында сенаторлар парламент сенатында жүзеге асырылып жатқан жұмыстар туралы баяндама жасап, сенатта қаралған заң жобаларына тоқталып өтті. Мен өзім Ауыл партиясының төрағасы ретінде үкімет басшысының атына өзімнің ұсыныстарымды, соның ішінде жаңа субсидияға қатысты несиені жеңілдетуге байланысты субсидияларды көбейтуге қатысты басқа да материалдық көмектер көрсетуге қатысты ұсыныстарымызды осы парламенттік каникулға шығардың алдында беріп, жіберіп отырмыз. Оның енді жауабын басқасын бізге үкіметтік органдар береді ғой деп ойлаймыз. Өз кезегінде жиынға қатысушылар көкейкесті мәселелер бойынша бірнеше өзекті сұрақтар қойып, шешу жолдары талқыланды. Атап айтқанда, басқосуда елдегі кедейлік шегін көтеру мәселесі көтерілді. Әлеуметтік, экономикалық, кәсіпкерлік бағыттар бойынша сауалдар қойылды. Суармалы жер көлемін арттыру, ағын су тапшылығын шешу, тұқым шаруашылығын дамыту секілді маңызды мәселелер төңірегінде жан-жақты пікірлер ортаға салынды. Ауыл әкімдерінің имиджін қалыптастыру турасында айтылды. Шәуілдердің айналасында 12 мың гектардай суармалы жер бар. Мынау Алтынбек каналынан су ішетін, ол каналға жаздың соңғы айларында, мына август айында бүгін су қоймасынан келетін су жетпей қалады. Соған подпиткеге Сырдариядан, ар жағында Көксарайдан қосымша су беретін канал. Енді бұл мәселенің қазір анау экологтар да шамал біраз қарсы шығып атқан жағдайлар бар, альтернативный варианттар шығып атқан жағдайы бар. Бұл мәселемен қазір комитет водных ресурсов ол айналысып жатыр. Сенаторлардың айтуынша 2021 жылдың 15 қаңтары мен 30 сәуір аралығында Қазақстан Республикасы парламент сенаты қоғамдық өмірдің әр түрлі саласын қамтитын 63 заң жобасын қарап қабылдаған. Түркістан қаласынан Айгерім Дәулетбекқызы, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.